мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі. Мұқым елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бас арнасында жолықтық сізбен. Ассалаумағалейкум, көзіқарақты көрермен. Нысыбым Нартай, әкем Аталбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Отандық туризм қайткенде дамиды. Өзге түгіл өзімізді таңдай қақтыратын Қазақстанда қараусыз қалған қанша жер бар? Айтамыз. Аз ақшаға көп демалу үшін не істеу керек? Визасыз қай елде қанша уақыт жүруге мүмкіндігіміз бар? Және оған неше теңге керек? Айтамыз. Миллиондаған туристтің миллиардтаған қаржысын қағып алуды үйрену мүмкін бе? Сервис, тамақ, тазалық. Тағы нендей талап бар? Өзіміз көргенді көрсетеміз. Атың барда жер таны желіп жүріп, желдіріп жүріп жететін жер болса, атыңды сипай қамшылап, жерорта теңізінің жағалауына жетіп қалғанға не жетсін? Бұл кемерге келген менің ғана емес. Жылына миллионда бағылатын талай қазақстандықтың көкейінде көптен жүрген көмескөй болса керек. Статистикатты тек сандармен сөйлейтін мағлұматқа иек артсақ та солай дейді. Биылғы көрсеткіш әрбір үшінші қазақстандық жалақысынан жырып жастыққа жасырып қойған жинақы тиыны болса, соны Түркия сапарына жұмсағанды жөн көреді екен. 2015-2016 жылдар демалысын шетелде өткізуге бел буған талайды ұсап тастағаны белгілі. Оған себеп көп дейді сарапшылар. Валюта бағамы, табыс көлемі тағысын тағы. Соның өзінде Түркияға келіп, күнге күйіп, суға малтып, демалысын шалқып өткізуге 320 мыңға жуық отандас келген бір жылда. Туризмді тұралатқан сол кезде Қытайға 230 мыңнан астам қазақстандық барса, Біріккен Араб Әмірліктеріне 118 мың отандас жүгін арқалап жөнелген. Қазір ахуал өзгерді, өзгергенін көз көрді деп аты мәшһүр турагенттіктер мен атақты қонақүйлер алақандарын ысқылап отыр. Қанша дегенмен, 2 жылдық тур дағдарыстан кейін беті бері қараған салада кеткен есесін еселеп қайтаруға құлықты бәрі. Соның бірі Тамер Оналды. Жерорта теңізінің Анталия қаласының жанай кететін жағалауында орналасқан 400-ге жуық қонақ үйдің арасындағы турист үшін таласта биыл тағы тамшы салдырмай қара үзіп келуге ниетті. Қазақстаннан келжек олан туристерінің рақымы бізім үшін чоқ... Біздің қасып туристер санына тікелей байланысты болғандықтан, барлық меманда үлкен құрметпен қарсаламыз. Әрине, 2016 жылы Қазақстаннан келген туристер саны алдыңғы жылдармен салыстырғанда әлде қайда аз болды. Бірақ бұйыл сұраныс тағы еселеп артты. Туристердің өпірін егеру үшін қазірдің өзінде бізде 560 адам қызмет қылуда. Демалыс маусымының орта шенінде 600-ден астам қызметкер аламыз деген жоспар бар. Бастысы, біз барлық мейманның көңілінен қалай шығуды жақсы меңгердік. Қазақстаннан турист келмедіреп, Тамер бастаған топтың жер тепкілеп жыламағанын. Өйткені мейман қашанда көп мұнда. Біздің отандастарымыз шетел асып кетпедіреп, бөркімізді аспанға атуымызда орынсыз. Өйткені отандастарымыздың шетел асып кетпегеніне, қымбат жағажайға жетпегеніне санаулығына себеп бар. Өкіншісі, сол себептердің ішінде біздің отандық туризмнің қарыштап дамығаны туралы бірде-бір ақпарат жоқ. Сол санаулы себепті санамалап беретін болсам, ол валютаның бағамының құлдырауы, тиісінше турлардың автомат түрде қымбаттауы, және осы Түркия дейсіз бе, анау Франция бар, Ұлыбритания бар, барлығында әлсін-әлсін болған террорлық актілер. Қара басының қамшын аяқ тартқан барудан біздің қандастар былтыр. Осы тұста отандық туризмнің өкілдері шетелге барудан бас тартқан қандастарды уысында ұстап қала алмады дейді турагенттер. Өйткені өткен жазда көрші Ресейге, Өзбекстанға және Қырғыз Республикасына барып сергіп қайтқан біздің жұрт. Қазақстандықтардың соларға санап берген қаржысын есептеп бергенде мен өз басым тілімді тістеп қалып едім. Сол ақпарды сіздерге жеткізейін. Мамандардың айтқанын қарапайым адамдарға жеткізу менің тілшілік парызым енді. 2016 жылы отандастарымыз Ресейге барып 846 бүтін жүзден 12 миллиард доллар. Қырғыз елінде 224 бүтін жүзден 87 миллион доллар жұмсаса, өзбек жұртының қазынасына 143 бүтін жүзден 49 миллион доллар қалдырған. Ахуал осы. Ал биыл визасыз Қазақстан Республикасының азаматтарын шекарадан өткізетін елдердің саны 58-ге жеткенін ескерсек, отандық туризмнің бір тұяқ серпіп қалатын кезі келдіреген сөз.
біздікілер соған қауқарлы ма? Отандық туризмнің бүгіні мен бәсекеге қабілеттілігі хақында Айбар Төлжанұлы айтады. Қазақстандағы туризм десе Бурабай, Шымбұлақ, Қапшағай, Алакөл, Түркістан, одан қалса Марқакөлді айтамыз. Табиғатымыз тамаша, әлемде жоқ шатқалдарымыз бар деп қанша мақтансақ та туристерге қарық болып жатқанымыз шамалы. Қазақстанның Швейцариясы аталып кеткен Бурабайдан бастайық. Жұмбақ тас пен оқжетпестің Бурабайдың брендіне айналғалы қашан? Көкшенің сұлу табиғатымен осы екі ғажайыпты көру үшін жыл сайын мұнда мыңдаған турист ағылады. Шомылу маусымы басталмаса да қазір осында қайықпен келіп демалушылар өте көп. Өзіміздің жерлестер барлығы, көбісі үйіндегілердің Бурабайды ең болмаса бір рет көрейік деген өтінішімен келіпті. Бір екі күнге, ары кетсе үш күнге. Қымбат өйткені. 4-5 жұлдызды қонақ үйлерін айтпағанның өзінде орташалары тәулігіне кемі 17 мың сұрайды. Бізде былай арзандатса, шетелден кейбір, өйткені шетелде кейбір жет Турцияға да барсақ та, онда арзанырақ демалуға, біздің Қазақстаннан гөрі. Көбі Қазақстанда демалымында Бурабайға бір екі күнге келіп кетсем, бір 70-80 мың қалтын керек, қате өзіміздің тұрғылықты жерімізді болса да. А шетелге бару үшін бір 200-300 мың теңгеге Турцияға барып демалып келуге болады, бір 10 күнге, бір жетіге. Жалпы мұндағы көрсетілетін қандай қызмет түрі болмасын қымбат. Мысалы, мынандай ескі құсқы екі адамды катамаранның бір сағаты 3000 теңге. Жұмбақтасқа барып асықпай суретке түсіп қайту үшін жоқ дегенде 2 сағат кетеді. Біз жаңағы жалға береміз қайық катамарандарды. Сосын инструктормен, инструктор жылмен сол кісілерді қадаптады. Оған осындағы қымбат-қымбат ресторандар мен дәмханаларды қосыңыз. Түскі асыңызға кемі 5000 теңге кетеді. Бурабайдың түкпір-түкпіріне қыдыртатын гидтер жоқ дегенде 40000 теңге сұрайды. Естелікке алып кететін сувенирлер мен түрлі бұйымдар да арзан емес. Бір апта жатып жақсылап демалу үшін бірнеше 100000 теңге керек. Қапшағай. Демалыс аймақтары жекенің қолында болғандықтан баға да әртүрлі. Қараусыз жатқан жерге барып лай суға түсуге болады. Ал дұрыстау деген демалыс аймағына кіру үшін жоқ дегенде 7000 теңге. Орташа деген қонақ үйлеріңіз 10000. Ас суыңыз бар, жатын орныңыз бар, бір күн демалуға кемі 40000 теңге кетеді. Турдың ішінде баға 13000-14000 теңге. Оның ішіне тек қана завтрақ кіреді. Шет елге барғанда сол бағы таңғы ас, түскі 24 сағат кіріп сол ресторанын тамақ ішуге болады. Егер шет елге сондай бағамен тур алсаң, все, үйден чемоданны бір станциямен шорты саласын, басқа ештеңе алуға қажеті жоқ. Шығыстағы Алакөл. Бұл жақтың тұмса табиғаты мен өзен көлдеріне сөз жоқ. Керемет. Бірақ ол жерге жетудің өзі бір белес. Жолдың сиқы міне. Туристер түгілі жергілікті халық сирек барады. Алакөл мен Марқакөлге баратындар соңғы 5 жылда ғана көбейген. Жалпы Шығыс Қазақстан облысында ірілі-ұсақты 100-ге жуық демалыс орны бар. Бірақ жолдары оңбай тұр. Биыл Алакөл, Марқакөл, Сибин көліне апаратын жолдар жөнделмек. Бас аяғы 122 шақырым жолды жөндеуге 5,7 миллиард теңге бөлініп отыр. Балқаш. Әлемдегі суы таза көлдердің бірі. Бірақ келіп жатқан турист аз. Қазір 50-ге тарта демалыс аймағы бар. Бағасы Қапшағай мен Алакөлден кем түспейді. Мы ездили, купили на экскурсии. На экскурсии ездили по маршруту. Экскурсия сатып алып, арнайы маршрутпен Қазақстанды қыдырдым. Ақтау, Алматы, Алакөл, Бурабайда болдым. Табиғаттарыңыз тамаша, бірақ сервисті қызмет көрсету жағы төмен екен. Туристерге сапалы қызмет көрсету керек. Түрлі жеңілдіктер жасалса, адам көбірек келеді. Түркістан. ТМД-дағы ең танымал көне қалаға жыл сайын 1 миллионнан аса турист келеді. Одан сайын көбейтіп қаланы ауқымды туристік орталыққа айналдыру үшін қазір арнайы жоба дайындалған. Яғни ескі қала жаңаша түрленеді. Заманауи қонақ үйлер мен ресторандар ашылады. Тек жұмыс нақты қашан басталатыны белгісіз. Мыналардың бүкіл проектілерін жобалап қайтадан отырып қарайық. Себебі оны жасап бергелі 10 жылдай уақыт өтіп кетті. Қазіргі жаңа талаптар бар, жаңа жыл сайын жаңарып отырады. Соған байланысты қайтадан қарап өңдеу керек. Елімізге турист келмейді емес, келеді. Мысалы, 2015 жылы 7 миллионға жуық шетелдік қыдырып келген. Ал биыл одан да көп келеді деп күтілуде. Мысалы, 2000 жылдары небәрі 800 мың адам ғана Қазақстанға аяқ басатын. Қазір мемлекет тарапынан туризмді дамытуға арналған арнайы бағдарлама дайындалуда. Бір жолға қойылмағанша Қазақстанды Түркия, Дубаймен салыстырудың қажеті де жоқ секілді.
Айбар Төлжанұлы, Азамат Кәкенов, мәселе. Айбар айтқан аумақтарда азғантай қызметті қымбатқа сатып отырған ауқаттылар. Қазір өре түрегеліп айыптыны арадан іздеудің қажеті жоқ. Құлынға енесінің тепкісі батпай деп, еткен еңбекте кеткен кемшілік болса өзара түзетіп алайық деп жіпке тізіп отырмыз. Иә, біздегі туризм жалпы емес, жалқы халықтық болып кеткеніне көп болды. Сынап та, сыбап та айтылды бұған дейін. Біраз сол сыннан мүй шығатын болса, отандық туризміміз баяғыда бұғылып кетер ме еді. Хош, әр үшінші қазақстандық ат басын тіреуге асық, мына біз жүрген Түркия немесе ана жатқан Эйфель мен әйгі Франция болмаса, Чехия мен Америкада қыдырып қайту су тегін дегенді білдірмейді бұл. 2017 жылдың демалыс маусымы енді басталғандықтан тиісінше қорытындысы қан сонармен қатар белгілі болатынын ескертейін. 2016 жылы шетелде демалғысы келетін қазақстандықтар кемі 145 мың теңге төлеуі керек бопты. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 46%-ға қымбат. Сол 145 мыңның 33,9%-ы барып келу билетіне жұмсалады екен. Және шетелдегі қодақ үйлерде бір күн түнеуге бұрын қазақстандықтар еңгемі шамамен 7 мың теңгесін жұмсаса, қазір бұл баған 18 мың теңгеден әр асқан. Демек, ең арзан отельдің өзінде баға 65%-ға қымбаттады деген сөз. Ол аз десеңіз, виза мен паспорт алуға кететін шығын 2 есеге жуық өскен. Демек, Айбар айтқан қымбатшылық өзімізде ғана емес, өзгеде де бар. Бірақ сонда да біздің халық шетелге неге құмар? Қазақстандағы валюта бағамына қатысты хабарларды тәулік сайын алып, соған қатысты тур пакеттерді оңтайлы қылуға тырысамыз. Әрине, сіздердегі демалыс орындарында демалуғыны тым қымбат екенінен хабардармыз. Біз осы тұста ультраклюзив, яки қонақ үйдегі барлық жағдайды тегін қылып, туристтің қалтасынан артық ақша шықпауына жағдай жасаймыз. Мұндай мүмкіндік тек туристер саны көп болғанда ғана жасалады. 80-100 нөмірлі отельдер мұндай бәсекеге бара алмайды. Сол себепті аз адамды қабылдап, бағаны шарықтатқанша, көп туристі қабылдап, тур пакетті тұрақты бағада ұстаған тиімді. Мамандар айтқан осы, тур пакет деген дүние біздің елді еліктіріп тұрған. Соның ішінде 24 сағат бойы қозы қарының тойғанша же деп ұсынылатын тегін тамақ. Ұшақпен ұшып бару, ұшып келу, сусындар, экскурсия, қауызда шомылу, теңізде қыдыру, моншасы бар, массажы бар, ойын-сауықтық бағдарламалар, балаларға арналған арнайы қойылымдар, танымал әртістердің кештері. Жалпы бұның бәрі енді жарнама болып кетпесін, бірақ біздің жұртты магниттей тартатын осы дүниелер. Өйткені бұл қызметтерге көк тиында төлемейсіз. Тур пакетті бір сатып аласың, қалғанның бәрі су тегін сіз үшін. Турагенттер елді осы бәрі тегін деген шетелдік ұсыныс еріксіз елтіп әкетеді дейді. Шетелге шығарда отандастарымыздың 20,2%-ы қонақ үй туралы елдің ғаламторда не жазғанына қарап таңдау жасаса, 11,7%-ы демалыс орталығының орналасқан аумағына зер салады екен. Тағы бір ақпарат, бұл жолы меніңше енді жағымды болу керек. Біздің туристер демалысқа барғанда даладай дастархан жайып, баладай көңілмен шауып жүріп, есепсіз ақша шашуды күрт доғарған. Осыдан 3-4 жыл бұрын бір қазақстандық тур пакеттен бөлек кемі 185 долларды рәсуа қылса, қазір бұл шығын 169 долларға түскен. Сонымен турагенттіктер мақтаған, туристер жақтаған шетелден біздің отандық туризмнің несімен ұтылып тұрғанын Әлия әшім көрсетеді. Kazakhstan is this country in Central Asia that's rich in history, has a beautiful culture, and has the warmest and most welcoming people. Wow, that sounds amazing. Let's go. Yeah. Сонау Америкадан келген видео. Марк пен Клариса досым Қазақстанға келем деген соң, далада қондырамын ба, қонақ үй іздеп кеттім. 3 жұлдызды, 4 жұлдызы бар. Сонсыз ба? Стандартына бөлме бір күнге қанша? 1500. Оған не кіреді? Завтрак. Завтракпен, таңғы аспен, иә? Ал егер мынандай не алса, таңғы ас, түскі ас, кешкі ас бәрін қосып алса? Ондай жоқ бізде. Бұл 4 жұлдызды қонақ үй. Осы 32 мыңға спа мен жаттығу залына тегін
тегін емес 50% жеңілдікпен кіре аласың. Америкалық достарым үшін аяны амын ба, 5 жұлдызын көрейін дедім. 122. Бір күнге, оған не кіреді? Біз бір достар келіп атырады. Сауна бізде бар, тренажерный зал. Бәрі ақысыз. Ал не тамақ завтрақ? Таңғы аспен ғана. 122 мың теңге. Бұл ең арзан бөлмелер. Люкстан дасаң баға шуа береді. Ал сол 122 мың теңгеге түскі аспен тегін спа ғана. Сонда төсегің үшін төлеген болып тұрсың ғой. Жә, бұл сомаға Түркияны бір апта араласаң болады дедімде, достарыма пәтер жалдадым. Күні 7 мың. Оларда мұхит асып келе қалды. Үй жағын шештік. Енді бас қала бренді Бәйтерекке апарайын дедім. Бәйтерекке. Кіргізбеді Бәйтерекке. Жөндеу бітпепті. Қызмет үшін сәл қызардым. Көңіл күйім түсіп қалды. Себебі Бәйтеректің басына көтеріліп, Астананы жоғарыдан тамашалайын деген едім. Президенттеріңіздің алақанының ізі бар дегенді оқығанмын. Соған қолымды қойғым келген. Амал жоқ, араяңдау керек. Такси шақырттық. 15 минут күттік. Қала сыртына 2000 теңгеге апарып тастауға келісті. Зәулім үйлердің ортасынан келген достарымды жылтырмен таңғалдыра алмаспын. Менде күшті идея. Ногами пожестче. Посильнее подбиваем пятками. Атқалғаш отырған Марк жануарды жүргізе алмай біраз қиналды. Ипподромда тіл білетін инструктор жоқ, амал жоқ. Do you know this person? No, this one in That's Triple G, that's Геннадий Головкин. Қыркүйектегі Геннадий Головкин мен Канело Альварестің кездесуін күтіп жүрмін. Әкем мексикандық Альваресте, бірақ маған Головкин ұнайды. Енді кімге жанкүйер болатынымды білмей жүрмін. I don't know, Канело or Triple G, oh my goodness. Клариса кей достарының Қазақстанға Гена үшін келгісі келетінін айтты. Чемпионның өлкесін өз көздерімен көргісі келеді екен. Клариса да арман жоқ. Генаның туған жерінде аш жүрдім демесе болды әйтеуір. Себебі ипподромда ыстық тамақ таппай сандалдық. Тынығатын орында тазалау жүріп жатыр. Тымыспай америкалықтар мұны елемеуге тырысты. It's great. It's better than any hotel room. Exactly. You can just live in a yurt in Kazakhstan. Қымбатшылықты жаз мезгілінің қысқалығынан көреміз. Астанада 6 ай қыс, сондықтан туристер қызықпайды дейді кей кәсіпкерлер. Сәйкесінше қызмет көрсету ақсап тұр. Ал қабақ ашпайтын апайларға қандай сылтау айта аламыз? Астана десе есіл еске оралады. Достарымды қайыққа мінгізсем дедім. 50 минут елордан айналасың, яки екі көпірден өтесің. 1000 теңге. Қымбат емес сияқты. Деп тексеріп жүрсем, бар жоғы 50 минутта қайықта қызмет етіп жүрген ағам екі ағылшынға қазақша үйретіп қойыпты. Қазақшаға қызыққан екеуі енді қазақи бұйымдарды көреміз деп қоймады. Кезден жасалған жабдықтар, дәстүрлі аспаптар, мән маңызын білгісі келді, бірақ түсіндіріп беретін ешкім жоқ. Үш тілді кітапша болса, жарап кетерім еді. Америкада да білетіндер бар, себебі сусынды Клариса менен өзі сұрады. Естіген бойы сатушыларды жағалап кеттім. Таппадым, тек 15 минуттан соң қымыз келді. Дәмі ештеңеге ұқсамайды. Басында қышқыл емес қой деп іше бастап едім. Ортасына келгенде бірақ сездім. Жарты литрлік бөтелкеге құйып сатса, Мысалы, Франция десе круассан есіңе түседі. Чехияда тырдельки тәтті тоқаш бар. Астана қымыз бен танылар.
Айтпақшы қымыз 800 теңге. Сонымен бүгінгі шығын 18800 теңге. 60 доллардың айналасы. Америкада бұл ақшаға таксиге мінесің, бірақ аш қаласың. Әлде тамақ жейсің, бірақ жаяу жүресің. Десе де арзанға асығып жатқан туристер жоқ. Неге? Біздің осал тұс қызмет көрсетуде. Ал Марк пен Клариса арза. Шын ба, өтірік пе? Америкалықтардың шын эмоциясын ұғыну қиын ғой. Әлешім Дидарелеу, мәселе. Кемшілікті өзгелер жіпке тізбес үшін өзіміз жөндеп алайық деген жанашырлық бұл бейне сюжеттер. Өйткені әр шетелдік турист әңгімесін «Мен Қазақстанға барғанда мынадай болды» деп бастайтыны бесенеден белгілі. Қыдырудан алдына қала да қара да салмайтын Алматыда жүргізілген сауалнама мынадай қорытынды беріпті. Тұрақты табысы бар тұрғындардың 32% жаз бойы үйде жатамыз десе, 1% саяжайға жөнелмей екен. Тағы 24% шетел асып кетсе, 35% Қазақстанның туризмі дамыған аймақтарын аралап шықпақ ниетте. Осыдан ақ отандастардың отандық туризмге иек артқанын көруге болады. Тек Айвар мен Әлия айтқан кем-кетіктер жөнделсе жайынап кетеді бәрі. Осы тұста Қазақ елінің ең басты ұтары бұл тарихи қалалар мен тылсымы көп далалар дейді турагенттер. Иә, біздерде мынадай бар, мынадай бар деп ауыз толтырып айтып тарихтан толғатқанда аяқтыға жол, ауыздыға сөз бермейтініміз хақ. Бірақ турист тыңдауға емес, көруге келетіні белгілі. Осы тұста біздегі тарихи экскурсиялардың айтарлықтай ақсап тұрғанын айтты мамандар. Ал өзгелер өз тарихын қалай дәріптейді? Бізден тарихи Түркияға әрине турлар бар. Саяхаттар оларда Стамбул болсын, негізі Стамбул тарихи болып саналады. Одан Памуккале, Каппадокия, Кекова Мира деген саяхаттар жасалды. Тереңіне кіріп қарасақ, бізде негізі мамандар қажет болып тұр. Туризм саласында оқыған, университет жоғары оқу орындарында оқып бітірген тәжірибесі бар мамандарға көптеген сұраныс бар. Кемердегі турагенттер шетінен кемеңгер ме деп қаласың? Өйткені басқа түгілі мынадай тас шоқылардың өткенін түсіндіргенде тапыр театрда отырғандай тапжылмай тыңдайсың. Бұл да бір өнер. Тарихты қозғайтын мамандары талай уақыт ысылады екен бұл жақтың. Құпиясы былай, алғашында жергілікті түріктерге түрік тарихын тәптіштеп түсіндіріп бағады. Кейін ысылғандары шетелдік туристерді жіпсіз байлауға көшеді. Осы тұста Қазақ еліндегі тарихи деректерді сөйлетсең толассыз дастандар туары хақ. Және қазір айтылып жүрген дәйектерден өзге әзірге жалпақ жұртқа беймәлім ақпарлар да тым көп. Соның бірін Нұрбек Бекбау зерттеуге шығып еді. Ендеше ен далада тарихи үңгірге түсіп кетіп, оның сырын ұғынып, дерегін түгел дәптерге түсіріп берген тілшіге құлақ түрейік. Түркістан мен Сығанақ арасын жалғайтын жер астында жол бар екен. Рас па әлде жай ғана ертегі ме? Аңыз түбі ақиқат деген деп біздер жолға шықтық. Жолбасшымыз ол кездері милиция болған. Отар қойды жоғалтқан шопанды тергеуге барған бетекен. Кәрі қойшы әпсәтте көз жазып қалдым деп зәрі еңіреп отыр дейді. Не керек, жоқ іздеп адыр-адырды адақтаған қой. Бір уақытта жамыраған қойдың дауысы естілді. Жердің астынан естілді дейді. Осы кезде біз де межелі жерге келіп жеттік. Міне таптық. Жалғыз көзді дәудің үңгірі секілді таспен жабылып таузы. Ашып қалып ек, жылан құшынап жүр. Жүрексініп тұрмыз, бірақ арнайы Астанадан келгесін. Кері қайту жоқ енді. Жыланның сонда тісі өтпейді ғой мына. Неге? Иә. Мынадай жыландар өте көп үңгірдің ішінде. Содан сақтану үшін. Кино кейіпкері зомбиден осылай қорғанбау үшін еді. Жандалбасамен біз де қол аяқты қалың дәптермен орап тастадық. Сосын отшағы бүркіткен болдық. Не керек, барлық амал шарға жасап болғасын, үңгір аузымен тұңғиыққа түсе бастадық. Ең қиын мына жерден түсу. Шыға берсе өте тар адам. Бір метрден түсіп кетсе, кең үлкен апасы.
апан аузында отырып, ақсақалдан жол жайлы оның не қызмет атқарғанын сұрап, сұхбат алдық. Сыр бойында қалалар бір-бірімен жердің үстімен ғана емес, астымен. Астымен де байланысты. Иә, астымен де байланысты. Иә. Бұл үңгірлер сон мен бірге мысалы мынада осы қазір Сауран деген бір мысалы 50 км жерде, 45-50 км. А сонмен де байланысы болуы мүмкін. А мынау Бетпақталада да небір қалалар бір әлі ашылмаған. А солармен де байланысы болуы мүмкін. Ал мынау оның жәлдегі мына неде Қаратаудың бауырымен кете беретін болса, бұнда небір қалалар жәнде Созаққа кетеді ары қарай, Шолақ қорғанға кетеді. Бұл айтылған әңгімелердің рас өтірігін тек төменге түсіп қана білуге болады енді. Кезек менікі. Дидар, қалай ана жақта? Әріптестерімнің артынан мен де ілескелі жатырмын. Бұл табиғи үңгір емес, жасанды, кәдімгі қолмен жасалғаны көрініп тұр. 20-25 шақырымдық жер асты жолына ауа енгізуші бір қуысты алып кеттік. Бісміллә. Түбіне дейін түстік. Үрей-үрлеген қап-қара қуыс алайда былайда созылып жатыр. Қорқынышты жеңіп, жүріп келеміз. Бір тұстан жер бауырлап әрең өтсек, енді бір жерлер атпен шауып өтердей кең. Міне, бұрынғы қалалар осылай жер асты жолдармен бір-бірімен байланысқан дейді. Міне, бүгін соған көзіміз жетті. Таңертеңнен бері жүріп келе жатырмыз. Мақсат енді жоғары қарай шығып алу. Әжептеуір жүрдік. Осымен кері қайтсақ болатын еді, себебі үңгір ішіндегі ауа борысып кеткен. Біраз кісі өкпесі қысылып, сапарын үзіп жатты осы жерден. Бірақ қанша қиын болса да, тәуекелге салып алға қарай ұмтыла бердік. Мына үңгір кәдімгідей ұзын екен. Ұзақ, кейбір жерлермен былай үлкен болады, енді бір жерлермен мынандай тар болып кетеді, тарылып. Шамамен қанша сағат жүрдік өзі? Білетіндердің айтуынша, Түркістанның түбінен шығуымыз керек. Ә, міне, жарық шықты. Аузына келді үңгірдің. Жігіттер! Үңгір бізде Түркістанның түбінен емес, Қаратаудың бауырынан бірақ шығарды. Орта ғасырда қалалар бір-бірімен жер асты арқылы байланысқан дегенге нақты дәлел осы. Туннель қазу қазір де өте ауыр іс. Ал орта ғасырда осындай жол салған бабаларымыз қандай дана, ал қалаларымыз қаншалықты дамыған десеңші. Өкінер түс, қазақ даласы керемет өркениеттің кіндігі болғанын көрсете алмай келеміз. Кезіндегі Қыпшақ хандығының Ақ орданың астанасы болған Сығанақ қаласы, одан кейінгі Оғыз хандығының астанасы Жанкент қаласы, сонымен қатар мынау жалпы Қызылорда төңірегінде осындай орта ғасырлық қалалар, 50-ден астам қалалар бар. Өкінішке орай құжынаған сол қаланың бірде біреуі бүгінге дейін сау жетпепті. Тарихи туризм, тарихи мекендер десе, көбінде бізге осылай қираған қалалардың орнын әкеп жатады. Археолог болмасаң, мынау тізеден сәл ғана жоғары көтерілген іргетасқа қарап, қаланың қалай болғанын көз алдына елестете алмайсың, әрі қызық емес. Осы арада неге біз тарихты шоу форматта, танымдық форматта бермейміз? Мысалға, неге осы төбешік-төбешік болып жатқан қалашықты қайта қалпына келтірмеске? Түгелдей емес, белгілі бір бөлігін ғана, белгілі бір көшелерді ғана қайта қалпына келтірсең, ол үшін үлкен қаржы керек емес, мынадай қам кірпіш, сас және ерік жігер керек. Осылай қаланы қалпына келтіргеннен кейін, жергілікті маңдағы ауыл жұртын осы қалаға тұрғызуға шақырсаң, оларға біріншіден айлық, екіншіден туристерді алып келсең, бір күн, бір апта тұрса, орта ғасырда біздің бабаларымыз қалай өмір сүрді, қалай ғұмыр сүрді, соны көрсе, куә болса, міне осы этнотуризм, осы тарихи туризм емес пе? Бұл айтқандар бос қиял емес, Иранның тәжірибесі. Біз де Сауран, Отырарды қайта тұрғызып, туристер тарталсақ, олар құмыра илеп, бақша ексе, ең соңғысы Отырар қорғанысына қатысса. Болмаса, көшпенділердің ауылына қонса, қазақтармен бірге жорыққа да шығып көрсе. Енді айтыңызшы, тарихыңды бөтен жұртқа құрметтетудің мұнан асқан тәсілі бар ма? Жә, біз ойланып жүргенде, Монғолия бұл айтқандарымызды жүзеге асырып жатыр екен.
Мұнда туристер, саяхатшылар Шыңғыс ханның заманымен танысу үшін келеді. Бір қызықты айтайын, Моңғолияда көшпелі салтты тек қазақтар ғана ұстап отыр. Бүркітпен аңға шығу да тек қазақтарда сақталған. Яғни, Шыңғыс хан қалай өмір сүргенін көрмекке келген турист әуелі қазақпен танысады деген сөз. Әне, Моңғол үкіметі қазақтар арқылы өз еліне миллиондап турист тартып отыр. Ал біздің қолда алтын тұр ғой. Неге пайдаланбасқа? Осы ғой біздегі мәселе. Табиғат бар, тарих бар, тек соны әдемілеп көрсетудің әдісі жоқ. Нұрбек Бекбау, Дидар Елеу, мәселе. Келесі сенбіде дәл осы уақытта қайта жолыққанша көрермен. Мәселенің желідегі парақшаларына хат хабар жолдасаңыз болады. Қаперіңізде болсын, мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.